Мен что-то адам емдейтін сияқты тамырыңды берші. Сен халал тойға әрең шыдап отырсың. Мынау кім баласы? Аты кім? Ерсін. Ерсін, Құдай саған берсін. Үйленгенсің ба? Бойдақ. Бойдақ? Жолдас сізді болады ма? Сенің сұлу көзіңді. Сондықтан қолынан былай ұстап ал, былай. Ұстап ал мамаңның қолынан. Сырласу бөлмесіне барсаңыздар. Мына бала ұнап қалып, тойдан кейін пакетке салып берші, мынаны алып кетемін. Анаға сәбіз ба, бірдеңе берсеңдерші. Құрметті Назерке, қасыңыздағы адам қайда? А, мына жақта екен. Мына жігіт үйленсе, мені шақыршы. Жақсы. Мен ақшамның қақ ортасына барып беремін мынаның тойына. Өзі 50% адамнан қалай 100% ақша аласың? Ей, Ерсіннің класстасы. Жаным, жаным. Класстасың ба? Бір нанды бөліп жеген, сен вообще нан бермеген сияқтысың ғой маған. Кім мықты? Ерсін. Молодец, сол үшін үстіңе бір шапан берейін. Мә, бауырым. Жыртылса, жыртыла берсін, сен көрмей, давай. Кет. Өзім білемін ғой, өзім шығарға тұра тұрсайшы. Онда мен Ерсінге тұрғызып беремін. Мынаны.